Жамбыл облысының 85 жылдығына орай өңірде мойынқұм бояулары атты көркем сурет көрмесі келушілерге есігін айқара ашты. Онда биназарлық бейнелеу өнерінің шебері Қамшыбек Оңласыновтың туындылары қойылды. Бір ерекшелігі авторы тек суретші емес, педагогика мамандығын алып жүрген 30 жылдан астам еңбек өтілі бар тұлға. Шарада Назерке Тазабаева толықтырады. Мойынқұм бояулары көрмесіне биназарлық кабинери өнерінің хас шебері 80-ге жуық туындысын алып келген. Көрмеде кенеп, майлы бояумен салынған ауыл тынысы, табиғатмен тұлғалары бейнеленген. Қамшыбек Өрісбайұлы балаларды бейнелеу өнеріне баулып жүрген тұлға, яғни педагог суретші. 30 жылдан астам еңбек өтілі бар. Шығармашыл жан шабытына қарай туындыларын дайындауға ең азы 3 сағаттан 6 айға дейін уақытын арнайды. Автор өнерді сатпайтын, бірақ бағалайтын жандар болса ашық екендігін айтады. Кескінде мен жаңа жұмыс жасаймын. Бұл жерде жалпы мойынқұмның табиғатын, сұлулығын көрсетуге тырыстым. Адамның шабытына қарай болады. Бір жұмыс мысалы 6 айға дейін жүреді. Одан да ұзақ кетіп қалатын туындылар болады. Ал кейбір туындылар бар. 2 сағатта, 3 сағатта пайда көретін туындылар бар. Көрмеге бөрі сырқақ, бурный шатқала, дала қызғалдағы, ауыл өзені, аула ағасы, аударыспақ, визаж, мойынқұм гүлі, сақ жауынгерлері сынды 80-ге жуық туынды ұсынылған. Көркем галерея бір жағынан облысымыздың 85 жылдығына арналады. Есеп беруін жылда аудан көлемінде өткізіп отырсақ, биыл осы облысымыздың 85 жылдығына орай Тараз қаласына өткізуге жоспарланып арнайы келіп отырмыз. Туындылардың бәрінің баға жетпес бұл кісілердің. Егер де қызықтырып, егер де ұнатып отқан азаматтар болса, оларға өзі сурет өнерінің қожайыны өзінің бағасын белгілеп, бірінші кезекте ол түскен ақша қаражаттарды біз қамқоршы қайырымды қор жұмыстарына жұмсайтын боламыз. Іс-шараға туындыларды тамашалауға келген көрерменнен бөлек авторға сый құрмет көрсету үшін келген қонақтар да бар. Көркем сурет галереясында тұрған туындылар көрерменге 15 күн есігі ашық. Назерке Тазабаева, Жан Шымкент, Айқын Ақпарат.